өткен тәулікте елордада 642 адам коронавирус жұқтырып алды эпидемиологиялық ахуалдың күрт өзгеруіне байланысты нұрсұлтан қаласы сары көтті өтті сонымен қатар елімізде ауруға ең көп шалдыққандар арасында алматы қаласы көш бастап тұр оңтүстік астанада 650 адам коронавирус жұқтырған дегенмен алматы қазіргі күні жасыл аймақта қалған өңірлерде жасыл зонада солтүстік қазақстан облысына келетін болсақ өткен тәулікте тәж вирусын 16 адам жұқтырған